Арыстан бас қалаға қыдырып келген балаларға бүгін Асыл Бала қоғамдық қоры сый жасады. Жасұлан ұйымымен бірлесіп, қор атынан 186 жеткіншекке киім-кешек табысталып, әрқайсына жеке-жеке құрмет көрсетілді. Арыстағы жарылыстан соң елордаға тынығып, қыдырып қайту үшін жіберілген балаларға күнделікті түрлі шаралар ұйымдастырылып жүр. Олардың бас қалада жүргеніне бүгін 5-ші күн. Нұрсұлтанның көрікті жерлерін, музейлерін аралап көрген балалар бүгінгі қошеметке де риза болды. Күшті әсер алдым. Арыс қаласынан осы жаққа бізді лагерге су қыдыруға әкелді. Біз осы жаққа әкелген адамдарға көп-көп рахмет айтамыз. Біздің балалар ұсыныс тастады. Мүмкін біз оларға ойын ойнатайық, олармен дос болайық, танысайық. Сол кеше балалар үйіне барып келдік. Ол жерде Арыстан келген 102 бала орналасқан екен. Солармен гитарамен ән айтып, би кешін ұйымдастырдық, би батыл деген сияқты. Ал осындай балаларға кішкене киім, жаңа киім әперу үшін сонда идея келді. Осында Асыл Бала қоғамдық қорға ұсыныс тастадық, олар қолдады.